Енді мынау өзбектер туралы бір екі ауыз сөз айтайық. Мынау Шефкат Мирмонович Мирзаев деген өзбектен шыққан сатқан сасық сарт өзбек халқын, өзбек бауырларымызды Қытайға құл қылғалы жатыр. Өзбек өз ағам дейді. Мына Мирзаев сарт. Қазақ айтады өзбек өз ағам сарт садағам дейді. Мына Мирзаев таза сарт ол. Ол өз ағам емес. Мынау сарт. Бұл Мирзаев Шапкат өзбек жерін қазір Қытайға жалға беріп жатыр. Өзбек бауырларымыздың басына тарихи қара түнек күн келді. Қытайдың аяғы тиген жерге зұлымдық жауады. Өзбекстанды апат басады. Қашан айтты демеңдер. Қытай жүрген жерге, Қытайдың аяғы тиген жерге Алланың қарғысы жауады. Өзбекстан енді апаттан көз ашпайды. Өзбек халқына мынау Қытайлардың салатын зардабы 1000 жылда кетпейтіндей болады. Сондықтан өзбек халқы орнынан дүрк көтеріліп, өзбек өз ағамдар дүрк көтеріліп, мына сарт садағам Шапкат Мирзаевтың тасталқан шығарып құлатпаса, Өзбекстанның егемендігіне, тәуелсіздігіне қауіп төнеді. Мен соны айтамын. Өзбек пен мына Қытайда қазір ұйғыр деп аталатын халықтың екеуінің арасында жақындық өте жоғары. Екеуінің киген доппасына дейін бірдей, ала шапандары да бірдей, ала тақиясы да бірдей, жейтін тамағы да бірдей, жаңа билесе биде бірдей, жаңағы қатындарының киген көйлегі атласына дейін бірдей, айтатын әндеріне де бірдей, мінетін есегіне дейін бірдей, жаңағы бірдей. Енді бұл екі халық енді бір ұлттың екі диалектте сөйлегені сияқты халық, бірдей халық. Енді сол ұйғырларды Қытай қандай геноцид жасап жатыр? Басқасы басқа, осы өзбек соны білмей отыр ма, көрмей отыр ма? Ұйғырдың интеллигенциялары, саясаткерлері кезінде Қытайға сатылды. Коммунистердің алдынан шықты. Маузидонның әскерінің алдынан шықты. Біздің батыр бабамыз Оспан Батыр соңғы Қытай қалғанша соғысам деді. Буржуаз Қытаймен де соғысты, коммунист Қытаймен де соғысты. Ең соңында қаруының жоқтығынан қолға түсіп 1951 жылы сәуірдің 29 күні атылды. Ал ұйғырдың сол замандағы аталмыш игі жақсылар қайтты. Ой, Қытай келді, яқшы болды, тіккән деп, бүйтіп, биліп, құйрығын бүйтіп, майнаңдатып, яқшы болды, енді көп адам жейтін болды, сәмсәні жақсы сауда қылатын болдық деп ұлтын сатты. Біздің батыр бабамыз Оспан Батыр соңғы бір талоғын Қытайға атты. Олар сатты, Сайпыден Әзезі бар, Әбдікерім Атбасы бар, Маузидонның саршақайын киіп алып, саршапкісін киіп алып, Пекинге бар, Маудың қасында тұрды. Сол ұйғырларды Қытай қазір қан қақсатып жатыр. Бейне Гитлер фашизмі еврейлердің 6 миллионын қырғандай, қазір енді ұйғырдан, сол мына Шығыс Түркістанның мына ұйғырлар жасайтын Қашқар, Қотан, Ақсу, Күшар тұрпанында еркек кіндіктісі қалды ма, қалмады ма, мен білмеймін. Геноцид жасап жатыр. Бұл халықтың басындағы жағдай өте қиын. Жағдай өте қиын. Геноцидке ұшырап жатыр. Халқының енді жерін тартып алып жатыр. Жер жоқ, міне аңырап отыр. Халық ашынып кеткен, жоқшылықта қайыршылық ұстап отыр. Еркегін қамап, түрмеге жұмсап, бауыр бүйрегін сойып сатып, ана арабтың шейхтарына халал бауыр, халал бүйрек сатып жатыр. Міне